Ал балалар, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Қалдарың қалай? Жақсы. Балалар, біз бүгінгі бірінші сабағымыз математика сабағы. Біз бүгін математика сабағына 79-шы сабаққа, яғни есептерді шығару сабағына келдік. Бірақ біз сабақты бірден бастамас алдын сендермен бірге біз өткенге шолу жасайық. Біз не нәрселерді өттік, не нәрселерді білеміз екен. Ал мен қазір сендерге бір тапсырма дайындалып дедік, бірге жасайтын боламыз. Балалар, қараңдар. Бұл қосылғыштар мен қосылғыштарынан табамыз және айырмалардың мәнін табатын боламыз. Ал кім жауап береді? Қол көтереміз білетіндер. Ал Алисұлтан? Азайғыштан 20 азайтқышты азайтамыз, айырманың мәні 50-ге тең. Өте жақсы, дұрыс айтасың. Міне балалар, мен әрбір тапсырманы орындаған сайын сендерге бір ақылдан беріп отырамын. Бұл ақыл кітап. Біз кітаптан білім аламыз, ақылды боламыз, иә? Ал Алисұлтан саған жарайсың, бір ақыл береміз. Тамаша. Ал енді келесіге кеттік. Келесі айландырамыз, тоқтады. Ал кім жауап береді? Кім жауап береді? Адия? 50-ден 20-ны азайтамыз, айырманың мәні 30-ға тең. Өте жақсы, жарайсың. Адия, міне, сен дұрыс жауап берген саған да ақыл. Өте жақсы. Ал біздің дөңгелегіміз айналып болды. Кім жауап береді екен? Ал, Томирис? 30 қосылғыш 30 қосу 30 қосындының мәні Неше тең болады қосындының мәні? 60 тең. 60-ға тең. Өте жақсы, жазайсың Томирис. Саған да ақыл. Жақсы балалар. Енді келесі тапсырмаға мұқият назар аударамыз. Ал енді балалар, мұқият назар саламыз. Бұл жердегі сұрақтар қандай болады екен? Ал Ардана, бұл сан қандай сан? Бірлік. 6 деген сан бірлік деген. Бұл неге бірлік? Өткені ол ондыққа жетпейді. Дұрыс айтасың, өткені ол ондыққа жетпейді. Тамаша, жарайсың Ардана. Міне саған да бір ақыл. Ал келесі. Мұқият қараймыз. Барлығынан сұрауға тырысамын. Келесі сан кім айтады? Ал Тайыр? Бұл қандай сан? 3 деген сан. 3 деген сан ол қандай санға жатады? Ондыққа жатады ма? Бірлікке жатады? Бірлік. Ал не үшін ол бірлікке жатады? Өйткені онға жетпейді. Дұрыс айтасың, өйткені бір ондыққа жетпейді. Тамаша. Ал енді балалар, мен мынандай сұрақ қояйыншы. Зариф, 12 деген санда неше ондық, неше бірлік бар? Орнынан тұра қой. Бір ондық, 2 бірлік. Бар. Жарайсыңдар. Ал енді Асылжан айтшы маған, неге 2 деген сан, ол неге ондыққа жатпайды? Өйткені бар сан. Ол бір ондыққа жетпейді. Дұрыс айтасың, бір ондыққа жетпейді. Тамаша, жарайсың. Зариф саған бір ақыл. Ал Асылжан саған бір ақыл. Өте тамаша, жарайсыңдар. Ал енді балалар, тағы бір өткен тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада біз не нәрсені білеміз екен? Бұл тапсырма арқылы біз белгісіз компоненттерді анықтауымыз керек. Ал Аяулым? 4 қосу 3, қосылғыштың мәні 7-ге тең. Ал тексереміз ба? Ал тексеріп көрейік, 7-ге тең бе екен? Өте жақсы, жарайсың. Ал келесі компонент табатын боламыз. Ал белгісіз компонентті табамыз. Адия? 90-нан 40-та азайтамыз, азайтқыш
Ал балалар тексеріп көрейік. Елуге тең бе екен біздің? Өте жақсы, жарайсың, Мадия. Келесі белгісіз компонентті табамыз. Ал, кім табады? Ахмат? 15-ке қосамыз. 15-те қосылдылы бәді 30-ға тең. Аха, өте жақсы. Ал тексеріп көреміз ба? Ал тексеріп көрейік. Тамаша, дұрыс па екен? Сендер айтыңдаршы, біз мына тапсырманы орындау арқылы не нәрсені түсіндік, не нәрсені білдік? Али Сұлтан, біз мына тапсырманы орындау арқылы біз не нәрсені білдік? Белгісіз компоненттерді анықтауды білдік. Өте жақсы, белгісіз компоненттерді анықтауды білдік. Ал балалар, мына тапсырмада біз сендермен бірге өткен болатынбыз, я? Масса өлшем бірлігі не еді? Алма. Масса өлшем бірлігі? Килограмм. Грамм. Ал ұзындық өлшем бірлігі не еді? Сантиметр, метр. Өте жақсы. Ал енді сыйымдылық өлшем бірлігі не еді? Литр. Ал енді сендер не нәрсені, қандай заттарды, қандай өлшем бірлікпен өлшеу керегін қазір маған көрсетіп бересіңдер. Ал екі тапсырмадан орындаймыз. Ал Ибрахим келе ғой. Біз бойды, ұзындықты қандай өлшем бірлікпен өлшейміз? Ал баса, соны әкеле ғой орнына. Аха. Немен өлшедік? Айтады. Қояды. Немен өлшедік? Қаттайды. Немен өлшедік? Метр, сантиметр. Өте жақсы. Метр және сантиметрмен өлшедік. Тамаша. Аяғым келе ғой. Ал келесі тапсырма. Жолдан өтамыз. 1 литр суды немен өлшедік? Аха. Немен өлшедік аяғым? Литрмен өлшедік. Тамаша. Жарайсың. Ардана айтасың. Алманы қандай өлшем бірлікпен өлшейміз? Аха, айтады. Килограмм еді, мана, велосипед көрмейді. Аха, әкел. Аха. Ал Ардан айтшы, біз алманы қандай өлшем бірлікпен өлшедік? Грамм. Килограмм. Ал тәттілерді, сендер жақсы көретін тәттілер. Ахмат, біз тәттілерді немен өлшейміз? Ол қандай өлшем бірлігі ол? Грамм. Бізде сүт қалды. Асылжан кел, біз сүтті немен өлшейміз? Аха. Ой, жақсы. Асылжан, қарай ғой шына жаққа. Біз сен сүтті қандай өлшем бірлікпен өлшедің? Литр. Өте жақсы. Міне саған бір ақыл. Жарайсың, отырамын. Ең соңғы бізде сызғышты немен өлшейміз? Намерес келе ғой. Сызғышты немен өлшейміз? Немен өлшейміз? Ой. Енді айта қош? Айта ғой. Біз сен сызғышты қандай өлшем бірлікпен өлшедің? Сантиметр. Сантиметр. Өте жақсы, отыра ғой. Ал балалар айтыңдаршы, біз мына тапсырманы орындадық, я? Біз бұл тапсырманы орындау арқылы нені білдік? Аха. Масса. Олар сантиметр, грамм, литр, олар не нәрселер? Олар өлшем бірліктер екен, тамаша. Әли деген бала саяхатқа шығыпты. Әли деген бала саяхатқа шыққанда өзімен бірге шатыр алып барыпты. Шатырдың салмағы неше екен? 10 килограмм екен. Ал ұйықтайтын қапшықтың салмағы 3 килограмм екен. Балалар, енді мен сендерге мынадай тапсырма бергім келіп тұр. Біз есептерді кері есеп шығаруды білеміз, дұрыс па? Енді сонымен қатар мына заттардың бір-бірінен артық немесе кем екенін табуымыз қажет. Ал бізге бұл есепті шығару үшін бірінші біз есептің несін жасап аламыз? Шарттын жасаймыз. Ал шарттын жасаған кезде біз шартына неден жазамыз? Бізде не нәрселер бар екен? 10
тобымыз бізде шатырдың ұйықтайтын қапшықтан неше килограммға артық екенін табамыз. Ал екінші тобымыз керісінше шатыр ұйықтайтын қапшықтан неше яғни ұйықтайтын қапшық шатырдан неше килограммға кем екенін табамыз. Жарайды ма? Білеміз ба? Шартын құра аламыз ғой? Біз шартын құрдық, сұрағын қойдық. Енді есептің несі қалады? Шешумен жауабы қалады. Ал енді сызбасы жақсы. Ал енді мен сендерге тапсырма бердім. Сендердің алдыларында балы мынадай ламинатталған қағаздар, алдыларында маркер бар. Осы қағаздың және маркердің көмегімен осы жерде осы есептің шартын құрамыз, шешуін жауабын табамыз. Жарайды ма? Ал алыңдар. Ал енді балалар, бәріміз осы есепті тексерейік. Кімде дұрыс болады, жанына дұрыс деген белгіні қойып отырамыз. Мақұл ма? Ал өздеріңізбен бірге салыстырып отырамыз. Ал шатыр 10 килограмм, дұрыс па? Ұйықтайтын қап 3 килограмм, дұрыс па? Бұл бірінші топтікі балалар. Ал неше килограмм артық? Бірінші топ артықты табатын кезде шешуі 10-нан азайтамыз 3-ті, айырманың мәні 7-ге тең болды. Ал жауабын тексереміз. Шатырдың массасы 7 килограммға артық екен. Ал баларыз. Үшеуі артық. Ал енді балар қараңдар. Мына жерде есептің сұлбасы берілген. Сұлбасына назар аударайықшы. Бізде барлық шатыр болды неше килограмм? 10 килограмм. Одан біз ұйықтайтын қапшықты салмағын алып тастадық. 7 килограмм. Сонда бізде нешеуі артық болды? Үшеуі артық болды. Енді сендерге қараймыз балалар, нешеуі кемді табуымыз қажет. Тексереміз. Шатыр 10 килограмм, дұрыс па? Ұйықтайтын қапшық 3 килограмм. Ал кемді табамыз. Неше килограммға кем? Ал шешуі, есептің шешуі 10 азайту 3, айырманың мәні 7. Жауабы ұйықтайтын қаптың массасы 7 килограммға кем екен. Жауаптарыңыз ба? Өте жақсы. Қазір мен сендердің барлықтарыма бір-бір ақылдан беремін. Одан алдын біз есептің сұлбасымен таныстырайық. Бізде барлық шатырдың массасы неше килограмм болды? 10 болды. Ал ұйықтайтын қапшық 7 килограмм. 10-нан азайттық 7-ні, айырманың мәні 3-ге тең болды. Жақсы. Ал енді балалар қараңдар. Мына қаптың ішінде белгілі заттар, мен алып келдім заттарды осы қаптың ішінде. Енді осы қаптың ішіндегі заттарды бір-бірлеп алып, ол заттардың массасының қанша килограмм екенін сендер табатын боласыңдар. Келістік па? Ал бір-бірлеп келеміз, тайын келе ғой. Біреуін алып, тамаша ал. Жақсырамыз. Бұл не нәрсе? Материал. Неше килограмм екен? 4 килограмм. Ал, жақсырамыз шеттен бастап. Тамаша. 4 килограмм екен. Жақсы. Келесі. Бұл не? Бұл не? Күрек. Неше килограмм күрек? 7 килограмм. Ал енді қараңыз. Күректің салмағына материалдың салмағын қосамыз. Неше болады?
Қосындының мәні 11-ге тең. Қосындының мәні 11-ге тең. Өте жақсы. Ал бұл не? Көрпе. Көрпенің массасы неше килограмм? 5 килограмм. Келе ғой, жапсырамыз. Жапсыра ғой. 4 килограммға 7 килограммды қостық, 11 килограмм болды. 11-ге 5-ті қосамыз неше килограмм болады? Тынышталыңыз балалар. 11-ге 5-ті қосамыз неше болады? 11-ге 5-ті қоссақ 16 килограмм болады, иә? Жақсы. Ал келесі. Атының бұл не? Картошка. Картошканың салмастасы неше килограмм? 8 килограмм екен. Ал іле ғой. 8 килограмм. Мәні неше болады енді? Біз материалдың салмағы 4 килограмм, күректің салмағы 7 килограмм, 11 болды. 11-ге көрпенің массасын қосамыз, 16 болды. Енді 16-ға картошканың массасын қосып жіберші неше болады? Саусақты қолданбаймыз. Ал 20 неше болады? Есептің мәні нешеге тең болды ана? 23-ке. Өте жазал. Тыңдайды, балалар қарады. Мына жерде айтады бізге, 2 санды таңда деді. Сендерге 5, 4, 3 деген сан береді. Бірақ біз 2 санды таңдаймыз. Қандай 2 санды таңдасақ болады? Қандай 2 санды таңдасақ болады? 4, 5. Жақсы. Бізде не бар балалар? Сумкалар бар, я? Сөмкелер бар. Біріншісі сары сөмке. Сары. 5. Сары неше деп аламыз? 5 деп аламыз. Екінші сөмкеміз бізде? Көк. Оның салмағы 4. Бізде мына нәрсе нені білдіруші еді? Барлығы белгісіз. Енді есептің шешуі. Шешуін табамыз. Барлығын тапқан кезде қосамызға, азайтамызға? Барлығын тапқан кезде қосамызға, азайтамызға? Ал мен нешеге нешені қосамын? 5 деген не бізде? Сары сөмкеге көк 4 килограмм сары сөмкені қосамыз. Қосындының мәні нешеге тең болады, тайыр? Қосындының мәні нешеге тең болады? 9-ға тең болады. Ал жауабына мен нені жасамын? Бізде не нәрсе белгісіз? Барлық. Бізде барлығы 9 килограмм. Біз сары сөмкені 5 килограмм деп алдық, көк сөмкені 4 килограмм деп алдық. Жастыңдашы. Санның құрамын бірге жасаймыз. Ал 3-ке 4-ті қосамыз неше болады? 2-ге нешені қосқанда? 2-ні қосқанда. 2 өте жақсы. Ал 6-ның құрамы 4-ге қандай қосылғышты қосқанда 6 болады? 2. Ал 3-ке нешені қосқанда 6-ға тең болады? Тамаша. Келесі 8-дің құрамын Ибрахим кеп жасаймыз? Кеп жасайық. 8-дің құрамын жасаймыз? 8-дің құрамын жасайық. Келесін жасайық. Толық жаса. Оның құрамын кім жасайды? Сәлем келе.
бір рахметқа. 1, 2, 3. Кетті. Өте жақсы, барлығы дұрыс. Томирис, жарайсың, барлығы дұрыс. Балалар, қараңдар. Мен сендерге қазір мынадай парақ таратамын. Бұл жерде сендер маған кері байланыс бересіңдер. Мына жерде сабақта сендер нені үйрендіңдер? Не нәрсе сендерге қызықты болды? Не нәрсені сендер түсіндіңдер? Соны алдыларындағы маркерлердің көмегімен жазамыз. Жарайды ма? Комментарийларында не нәрсеге жазыңдар? Кірпіштерге жазыңдар. Енді балалар, сендер де осы әрбір кірпіш сияқты білімдеріңді нық қаласаңдар, сендер де болашақта керемет адам боласыңдар. Білімді, мықты, сауатты оқушылар боласыңдар. Ал енді балалар, бүгінгі сабақтарға сендерге өте көп рахмет. Балалар, мен сендерге өте қатты ризамын. Сендерге рахмет. Сендерге барлықтарына мынадай баға қоямын. Мен сендерге ризамын. Көптен көп рахмет. Сау болыңдар.